Жансүгіров колледжі. Пәннің атауы отбасында өзін-өзі ұстау психологиясы. Сабақтың тақырыбы отбасында өзін-өзі ұстау психологиясының мақсат-міндеттері. Сабақтың мақсаты қарым-қатынас мәдениеті ұғымының мәнін ашу. Отбасындағы балалардың және отбасы мүшелерінің қарым-қатынас мәдениеті ерекшеліктерін анықтау, олардың қалыптасу жолдарын көрсету. Отбасы дегеніміз не? Отбасы, жанұя, үйелмен, семья деген атаулар бір мағынаны береді. Отбасы, семья, үй деген сөздің синонимі, яғни бір оттың, бір ошақтың басында өмір сүріп жатқан қандастар. Жанұя өмірдегі туысқандық қарым-қатынастық ортақ белгісі. Үйелмен ғасырлар бойы өмір сүріп келе жатқан адам баласының әлеуметтік ортасы. Семья некеге немесе қандас туысқандыққа негізделген қоғамдық шағын топ, адам тұрмысын ұйымдастырудың бастапқы формасы. Отбасы мәселесі нені зерттейді? Отбасы адам баласының өсіп өнер алтын ұясы, адамның өміріндегі ең қуанышты қызық дәурені осы отбасында өтеді. Бала өмірінің алғашқы күнінен бастап ата-ана өздерінің негізгі борыштарын, тәрбие жұмысын атқаруға кіріседі. Отбасы мүшелерінің өзара дұрыс қарым-қатынасын, тіл табысып түсінуін, бірін-бірі тыңдап, ата-ананы, туған-туыстарын, жасы үлкендерді сыйлап құрмет тұтуға үйрету, оқытудың, білім алудың, мәдени мінез-құлықтың, әдет-дағдыларын қалыптастыру, отбасындағы баланың икемділігі мен қабілетін байқап, кәсіптік жағынан бағдарлау, баланың ақылына, күшіне, біліміне сай берілген тапсырманы талапты орындауға дайын болуға үйрету. Отбасы түрлері. Толық емес отбасы. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасында аса көп таралған ерлі-зайыптылардың біреуі ғана баламен немесе баласы жоқтан тұратын нуклеарлық отбасы түрлері өте көп. Мұндай отбасы республикамыздың халық құрамының 70% құрайды. Екінші түрі көп балалы отбасы. Көп балалы отбасының негізгі проблемалары ол материалдық. Әр бала дүниеге келген сайын отбасының табысы кеми түседі. Толыққанды тамақпен, киіммен, тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселелері. Жоғарыда аталған проблемалардың салдарынан кейде ажырасу саны көбейіп жатады. Аз қамтылған отбасы. Кедей деп ішінара немесе толығымен еңбекке жарамсыз. Еңбекке жарамды жақын жуықтары жоқ азаматтар. Көп балалы отбасы, зейнеткерлер, мүгедектер, жалғыз басты жасы жеткен адамдар, жағдайы жайсыз отбасылар, жұмыссыз отбасылар, осылар аз қамтылған отбасы болып танылады. Қиын баласы бар отбасылар. Бұл мәселе ата-аналар тарапынан баланың бос уақытын орнықты пайдаланбаудан, тұрмыстың нашарлығы мен отбасындағы қақтығыстардан бастау алады. Бүгінде берекесі жоқ отбасылардың саны өсіп келеді. Ата-ананың жылуынан, сүйіспеншілігінен, ыстық ықыласынан айырылған балалар көшенің қағидасымен өмір сүруге бейімделіп келеді. Ішімдікке салынған аморальдық отбасылар. Ішімдікке салынған аморальды өмір сүруші отбасылар, бұлардың саны да артып барады. Олар саяси, құқықтық, рухани адамгершілік, Қазақстан азаматтарының аман есендікпен, денсаулығының, өмірлерінің әлеуметтік қорғалуы сияқты, сонымен қатар қазақстандық қоғамның құндылықтарына залал келтіретін қауіп-қатер төндіруі мүмкін. Себебі бұндай отбасылардан көптеген қиын балалар өрістейтін болады. Бедеулікке салынған отбасылар. Бедеулік мәселесі барлық елдерге тән құбылыс. Қазір елімізде бедеулікке ұшыраған отбасылар 20%-ын құрайды. Бірінші ол экологиямен тығыз байланысты. Қазір ғылыми техникалық үрдістердің дамып жатқан кезі. Ал одан бөлініп жатқан химиялық заттарды ауамен бірге жұтамыз. Күнделікті тағамда да химиялық заттарға толы. Осының салдарынан адам ағзасында гендер өзгерістерге ұшырайды. Ал екінші себеп ол қазіргі сексуалды революция.
ерте жыныстық қатынастар, кездейсоқ жыныстық қатынастар, солардың себебінен болатын қабыну процестері әйелдерде де еркектерде де өте көп кездесіп жатыр. Қақтығысты отбасылар, ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынастың бұзылуы. Әрине, бұл ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынастың бұзылуынан жанжал мен орынсыз дау-дамайлар өте көп болады. Ол бала психикасына қатты әсер етеді. Осыдан барып суицидалдық әрекеттер туындайды. Ажырасу. Бұл отбасыларға ажырасу өте адамды мұңайтатын жайт деп айтсақ та болады. Ажырасу дегеніміз некені ресми түрде бұзу. Оның басты себептері жастардың отбасы мәселесіне жеңіл қарауы, адам жүре жаман болып, көшедегі телеарнадағы шетелдегі теріс қылықтарға еліктеп, отбасын ойрандауы мүмкін. Ерлі-зайыптылардың материалдық жағдайының төмендігі, басыбайлы баспаналарының жоқтығы, жұмыссыздықтың өріс алуы, тағы басқа жағдайлар әсер етуі мүмкін. Тапсырмалар. Кәнекей, ойланайық. Неке тұрақтылығына әсер ететін негізгі факторлар олар: отбасы құрамы, ішкі отбасылық қатынастар, жұбайлардың білім дәрежесі, әлеуметтік экономикалық материалдық жағдайлары, бос уақыттарын тиімді пайдалану, рухани жағдайлар және тағы басқа. Енді осы некені сақтауға құрылған факторларға өз тарапыңыздан қандай фактор қосар едіңіз? Кәнекей, ойланайық. Балалар, бүгін біз тікелей эфирде қонақтамыз. Біз өзімізге берілген тікелей эфирдегі сұрақтарға жауап беруіміз керек. Ол сұрақтар мынандай. Бірінші, отбасы деп нені айтамыз? Екінші, отбасы мәселесі нені зерттейді? Үшінші, қандай отбасы түрлерін білесіз? Бесінші, отбасындағы қарым-қатынас мәдениетін сақтау неге байланысты? Алтыншы, неке тұрақтылығын сақтайтын факторларды атаңыз. Жетінші, ажырасу дегеніміз не? Үйге тапсырма. Менің отбасым тақырыбына арналған эссені төмендегі жоспарға қарап жазыңыздар. Жоспар. Отбасыңыздың мүшелері туралы қысқаша мағлұмат. Отбасы ұғымы дегенді қалай түсінесіз? Өз отбасыңыздағы әдет-ғұрыптар мен дәстүрлер. Өз отбасыңыздағы мәселелерді шешуге атсалысасыз ба? Мәселен, сіздіңше қазіргі қазақ отбасы қандай болуы керек? Қолданылған әдебиеттер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.